Сәлем, досым! Менің 2025-тегі арманым 4000 сағатқа жету. Мені тез жеткізіп тастайық. Видео ыңғайлы және сапалы болсын. Еба, братан, машина құтты болсын. Рахмет, рахмет. Сәл мияққа барып қояйықшы. Жайша ма? Единственный қалды мына, біз «Опель» ғой, таксовка, анау мынау движениедеміз ғой. Райондағы бақош, братан, черный тірлік, ары бері деген қою керек негізі. Жайша ма, братан? Зиян ғой ол, опасный ғой. Неге? Черновой ұрып жатырмын ғой мен қазір, суық жердемін да. Стройка деген болмайды, денсаулық батып. Система керек негізі бізге ше. Районға ма? Жоқ, ей, аташке, аташке ауырып жатыр, система қою керек оған. Жақын жерде больница бар ма? Е, братан, қызын да алып қашып кетті ғой. Курстамын, курстамын. А, білетін мен. Жоқ, мобилографияның курсындамын ғой мен қазір. Солардың тойын түсіріп беремін еще, соны келісіп тұр. Күйеуі ғой мынау. Е, братчиктерім, қалайсыңдар? Братан, өзің айтқанда істеп тастадық. Нені? Жазып жібер дедің ғой. Бір апта бұрын айттым ғой мен. Мегабайттарың жоқ па или менің соңғы жазғанымды оқымадыңдар ма сендер? Сол кезде барып сразу жазып жібердік қой, полицияға айтып. Епа, кешірімін алып, ақшасын алып қойдық қой біз олардың уже. Не істейміз енді? Арыз қайтарып аламыз. Бәлә сендер. Давай, братчик, саған сен хорошо, өзің істеп таста. Давай, братан, давай. Ой, қайтайық, қайтайық, қайттық, қайттық. Ананы оятсай, ойбай. Қайттық, Елнұр, қайттық.